Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Жыл соңына дейін Қарағандыда 7-20-25 бағдарламасы бойынша 326 пәтер сатылады деп күтілуде. Әлеуметтік желіде ашылған парақшаларда мамандар бағдарламаның шарттары мен үйлер туралы сауалдарға жауап береді. Нұра ауданында астық жинау науқаны жалғасып жатыр. Алқаптарда 594 комбайн жұмыс істеуде. Облыс әкімі Ерлан Қошанов егін ору науқаны қалай жүріп жатқандығын бақылап қайтты. Тәртіп сақшылары участок атты жедел алдын алу жұмыстарын жалғастырып жатыр. Шара аясында жергілікті полиция қызметкерлері Бұқара халықпен кездесті. Жыл соңына дейін Қарағандыда 7-20-25 бағдарламасы бойынша 326 пәтер сатылады деп күтілуде. Әлеуметтік желіде ашылған парақшаларда мамандар бағдарламаның шарттары мен үйлер туралы сауалдарға жауап береді. Сондай-ақ аймағымызда 2020 жылы қатты тұрмыстық қалдықтарды өңдейтін 2 зауыт салынады деп жоспарлануда. Оған 10 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалмақшы. Бұл мәселелер облыс әкімдігіндегі аппарат жиында қарастырылды. Бүгінде 7-20-25 бағдарламасы бойынша тұрғын үй несиесін алуға 65 өтініш келіп түскен. Оның 46-сы мақұлданды. Жыл соңына дейін 326 пәтер сатылады деп жоспарлануда. Сондай-ақ алдағы уақытта қаламызда аталмыш бағдарлама бойынша сатылатын үйлердің суреттері көрсетілген билбордтар пайда болады. Әлеуетті несие алушыларға арнап Instagram әлеуметтік желісінде парақша ашылып, онда мамандар бағдарлама шарттары және салынып жатқан үйлер туралы сауалдарға жауап береді. 326 квартир в этом году все надо. Қараша айында рәсімдер жасалса, жыл соңына дейін үлгіретті деп отырсыздар. Айтуларыңыз бойынша 2 апта уақыт кетеді екен. Сондықтан осы барлық 326 пәтерді ағымдағы жылы мақұлдап жүзеге асыру керек. Бағдарлама шеңберінде 4 көп қабатты үйлерді қолданысқа беру жоспарланып отыр. Олар Степно 2 ықшам ауданында, Көгілдір Тоған мен Сифулин және Ермеков көшелерінің бойында. Сондай Қарағандыда қатты тұрмыстық қалдықтарды өңдейтін зауыт 2019 жылы салына бастайды. Жоба құны 2 миллиард теңгені құрамақшы. Кәсіпорын жылына 30 мың тонна қалдықтарды өңдеп, 15 мегаватт электр қуатын өндіреді деп жоспарланып отыр. Сонымен қатар Кенгір кентінде қоқыстарды өңдейтін биоэлектр станциясы пайда болмақ. Бұл жобаның құны 8,2 миллиард теңге. Также планируется в поселке Көкпекте Бухаржавского района. Бұған қоса Көкпекті ауылында 2020 жылы жанару жауапкершілігі шектеулі серіктестігін бастамасымен қоқыс іріктеу бекеті салынады. Инвестор 130 миллион теңге бөлген. Іріктеу бекетінің жобалық қуаттылығы бір жылда 100 мың тонна. Қарағанды және Теміртауда қоқыстарды іріктеп жоюмен айналысатын және де ол қалдықтардан кәріздік пластик қақпақтар жасайтын ТТК жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қосымша контейнерлер сатып алуды жоспарлап отыр. Олар қатты тұрмыстық қалдықтарды іріктеп салуға арналатын болады. Қарағандыда қатты тұрмысты қалдықтарға арналған 202 полигон бар. Облыста ағымдағы жылдың бірінші жарты жылдығының қорытындысы бойынша өңдеу үлесі 13,8%-ға жеткен, ал республика бойынша бұл көрсеткіш 10,5%-ға тең. Айжарқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Нұра ауданына барған сапарында бірнеше шаруа қожалықтарын алқаптарын аралап, егін ору науқаны қалай жүріп жатқандығын бақылап қайтты. Сонымен қатар, Езенді ауылында кітапхана жұмысымен де танысты. Нұра аудандағы егіс алқаптарында 594 комбайн жұмыс істейді. Аудандағы шаруашылықтың бірі Шахтерская жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Риела неміс өндірушілерінің құрғату құрылғысын пайдаланады. Кешеннің өнімділігі 1 сағатта 30 тонна астықтың 3% ылғалдылығын шығарады. Кәсіпорын сонымен қатар жиналған астықты сақтап қалу үшін Аргентинада жасалған заманауи техниканы қолданады. Сондай-ақ Ерлан Қошанов Отқанжар және Қайнар шаруа қожалығында болып қайтты. Бұл ауыл шаруашылық кәсіпорнында асыл тұқымды мал басын көбейтумен айналысады. Отқанжар шаруашылығында жалпы 10800 бас мал және 700 бас жылқы өсіріледі. Шаруашылық қой етін экспортқа жібереді. Мемлекет бұл кәсіпкерлік түріне жақсы қолдау көрсетіп келеді екен. Одан соң аймақ басшысы Езенді ауылындағы түрлі мекемелерге барып, кітапхана жұмысымен де танысты. Онда оқу залындағы компьютер техникаларын жаңартуға тапсырма берді. Кітапхананың тек кітап қоймасы болып қалмау тиіс екендігін де айтты. Қазіргі уақытта Нұра ауданында барлығы 35 кітапхана жұмыс істейді. Шолпан Амантай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен ТВКЗ-4 мекемесі медицина саласында қызмет атқарған ардагерлерді қарттар күнімен құттықтады. Дәрігерлер қауымы ардагерлерге мейрамханада дастархан жайып, сыйлықтар таратты. Сондай-ақ шара аясында концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, қариялар бейнелеу өнері мұражайындағы жас қылқалам шеберлерінің жұмыстарын тамашалады. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен ТВ-КЗ-4 жауапкершілік шектеулі серіктестігі медицина саласына көп жылдар бойы еңбек еткен ардагерлерді құттықтады. Оның ішінде 37 зейнеткерге сыйлық таратты. Қариялар дастархан басында денсаулық сақтау саласында еңбек еткен қызықты кезеңдер жайында әңгімелесті. Сондай-ақ өнерпаздар ән айтып би билеп, қарттардың көңілін көтерді. Қариялар кезең деген алтын кезең. Соны міне біз ұмытпай өзімізді әріптестеріміз бізбен бірге қаншамалық істеген. Қаншама үлес әкелген осы халықтың өзіміз қалан денсаулығына үлес әкелген оларды міне қошеметтеп өз жылы сөздерімізді айтамыз, ән шырқап соны тойлап жатырмыз. Төлеген Оразбеков жедел жәрдемде медицина қызметкері болып еңбек еткен. Зейнетке 7 жыл бұрын шығыпты. Бүгінде 72-ге келген қарияның 3 баласы, 6 немересі бар. Бейнетінің зейнетін көріп отырған ақсақал осындай қызықты мейрам ұйымдастырған әріптестеріне алғысын білдірді. Жақсы бізді сөздерді естідік, концерт берді бәрі, шайымыз іштік, енді аяғында осында алып келді міне музейді. Мысалы, бүгін болмасы біз әкемесі мен осын білмейтіміз. Осы келгендерін рахмет, жастардың құрметтеп сол үзілмей, мәдениетіміз бәрі үзілмей жүгінгі қуанып жүрміз. Тамаша көңіл көтеріп, мәз болып жүрміз енді. Одынартын екәді пенсияда міне. Шара аясында қариялар бейнелеу мұражайына барып, өнер туындыларын тамашалады. Денсаулық сақтау басқармасы мектеп оқушыларының арасында сурет салудан байқау ұйымдастырған. Онда оқушылар суреттерін өздерінің ата әжелеріне арнапты. Бұл мереке қарттар мерекесіне орай ұйымдастырылды дейді ТВ-КЗ-4 мекемесінің қызметкері Ақерке Әбдірахманова. Бізде музейде, яғни осы ардагерлер күніне арнап, суреттер саяхаты болды. Сол саяхатқа байланысты бізде кішігірім сыйлықтар берілген болатын, және де ардагерлеріміз келіп осы музейге бағасын берді. Медицина саласының ардагерлері мерекені ұйымдастырушыларға дән риза. Үлкендерге құрмет көрсетілсе, жастарға үлгі өнеге болмақ дейді шараны ұйымдастырушылар. Ал Қарағанды облыстық тарихи өлкетану музейінде Бұқар Жырау Қалқаманұлының 350 жылдығына арналған онлайн конференция өтті. Шараның басты мақсаты – көмекей әулие атанған Жыраудың өмірі мен шығармашылығын насихаттау. Конференция рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Аталмыш шараға қоғам қайраткерлері, Қарағанды қаласының колледж және жоғарғы оқорының студенттері қатысты. Абыз жырау, аңы жырау мұрасы атты тақырымында өткен онлайн конференцияда Қарағанды және Павлодар облысының ғалымдары мен зиялы қауым өкілдері баяндама жасады. Енді бұнда біз Бұқар бабаның жалпы насихаттаймыз, оқысының творчествосын, оқысының айтып кеткен жырларын, даналықтарын бәрін дәріптеу, насихаттау болды. Рухани тағылымы мол ауқымды жиында Бұқар Жыраудың өмірі мен артында қалған мол мұрасы жайлы айтылды. Абыздың шығармашылығымен танысып, тың деректер жайлы мағлұмат алған студенттер өз әсерлерімен бөлісті. Біз конференциядан жаңа ғана шықтық, өте керемет әсер алдық. Мен өзім Бұқар Жырау ауданының тумасы болып, сол кісінің жерінде туып өссем де осындай керемет әсер аламын деп ойламаппын. Мен көп нәрсені білемін, бірақ та білмейтінім де көп екенін. Жыраудың қайтолғауынан болмасын, елді бірлікке шақыру идеясы аңғарылады. Бүгінгі рухани жаңғыру жобасы аясында өткен конференция бабалар үнінің сабақтастығы жалғасы болып табылады. Фатима Құлтаева, Шалқар Алтынбек, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тәртіп сақшылары участок атты жедел алдын алу шарасын жалғастырып жатыр. Шара аясында жергілікті полиция қызметкерлері тұрғындармен кездесіп, пәтер тонау немесе басқа да қылмыстар туралы ескертіп, оның алдын алу жолдарын айтып өтті. Қыркүйекте басталған шара 90 айына дейін жалғасатын болады. Жаңа Майғыдық полиция бөлімінің нөмір 24-ші учаскелік полиция орталығының қызметкерлерде жедел алдын алу шарасы аясында жергілікті тұрғындармен кездесті. Әр пәтерге барып, тәртіп сақшылары тұрғындарға байланыс нөмірлер жазылған визит карталарын ұсынып, кез келген жағдайда полиция қызметкерлеріне хабарласуға болатындығын жеткізді. Сондай-ақ полицейлер тұрғындардан азаматтық мәселесі мен тұрғылықты мекенжай бойынша тіркеуде тұрған немесе тұрмағандықтарын сұрастырып көрді. Вот наша визитка моя. Я вот непосредственно ваш участковый инспектор. Меня зовут Нурлан,
Наш опорный пункт расположен во втором доме, 18 микрорайон, дом 1. Здесь вот наши контактные, мой телефон, рабочий. В любое время обращайтесь, звоните, если будут какие-то вопросы. Полиция қызметкерлері өткізіп жатқан шараның көздеген мақсаты пәтер тонау, немесе автокөлік ұрлығы сынды қылмыстарды жергілікті халыққа ескерту. Сондай қылмыстардың алдын алу туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізу. Шара барысында біз тұрғындарға үйін немесе автокөлігін ашық қараусыз қалдырмауын ескерттік. Сондай ақ төменгі қабатта тұратындарға терезелеріне темір тор орнатуға кеңес бердік. Барлық бұқара халыққа жеке мүлкіне мұқият болуын ескертеміз. Сонымен қатар жүргізілген жұмыс аясында әр тұрғынға ат жөніміз және байланыс телефонымыз жазылған визит карталары берілді. Олар кез келген жағдайда бізге хабарласуына болады. Участок атты жедел алдын алу шарасы қаламыздағы барлық учаскелік полиция бөлімінде іске асуда. Қыркүйек айында бастау алған жұмыстар 90 айына дейін жалғасатын болады. Айдар Дөренлі, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Сондай-ақ облыстық ішкі істер департаменті қызмет кезінде қаза тапқан әріптестерін еске алды. Шара аясында өз міндетін орындау барысында мерт болған тәртіп сақшыларына ескерткіш тақта орнатылды. Облыстық ішкі істер департаментінің алдында қызмет барысында қаза тапқан полицейлерге ескерткіш қойылып, оның айналасына ескерткіш тақта орнатылған. Ол орынға тағы да жаңа тақта тастар қосылды. Атап айтқанда бұл тақталарға Асилдар Гараев, Бақыт Иманбеков, Алмас Бегжігітов, Қайрат Қамытов, Евгений Гончаров және Мұрсалы Сыздықовтардың есімдері жазылды. Осынау ерлікпен өмірден өткен азаматтардың туысқандары мен ішкі істер департаментінің қызметкерлері ескерткіш тақта алдына гүл қойып, олардың рухына тағзым етті. Біз полицейлері әріптестеріміздің есімдерін ешқашан ұмытпаймыз. Ал олардың жасаған ерліктері өскелең ұрпаққа үлгі болары сөзсіз. Құрмет әріптестер, бүгінгі біз өтіп отырған шарамыз елді өкілде қалып, өскелең ұрпаққа сабақ болады деген ойдамын. Полицияға сержанты Мұрсалы Сыздықов 2017 жылы қызмет барысында дүниеден өткен. Мұрсалының әкесі Еркеулан Құсайынұлы баласын ұмытпаған ішкі істер қызметкерлеріне алғысын айтты. Еркеулан Құсайынұлы Шет ауданы Төменгі Қайрақты елді мекенінен аталмыш шараға арнайы келіпті. 2017 жылы 22 қаңтарда қаза тапты. Осы жұмыста жүріп, енді мынау басшылары осындай ескерткіш тақта орнатып отыр. Мен басшыларға осы ДВД-ның бүкіл басшыларына үлкен рахмет, бәрілеріне осындай далағатыны енді ұмытпай баламыздың ерлігін көмектесіп атыр оқысылерді бәрі. Мен енді осы баламыздың атынан енді ескерткіш тақта қойып атыр, оған бәріне рахмет айтам. Дәл осында ескерткіш тақталар аймағымыздың тағы бірнеше аудан қалаларында да орнатылған. Тәуелсіздік алғаннан бері елімізде 700-ден астам полиция қызметкері қаза болыпты. Оның 32-сі қарағандылықтар екен. Ер есімі ел есінде мәңгі сақталмақ. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.